Актауда улуттук отбасы күнүнө орай киели кимешегим атты шеру уюмдаштырылды. Шара Абыш Кекилбаев атындагы өлкөтану муражайында өттү. Максаты руханий тәрбие жумыстарын аткарууда ардагерлердин коомдогу орну менен ролун көтөрүү, жаштарга казак халкынын салт-дәстүрлөрүн жана киели кимешекти дарптоо. Барша жерлестеримди отбасы күнү мерекеси менен куттуктаймын. Биздин казак аналары дәстүргө жол уюмунун басты максаты бул Kazak'tın salt dastırın, adet ğırpın, kiyeli kimeşegimizde barlığın dertteu, sol maqsatta bugün jinalıp otırmız. Osı merekeye oray bizge osı Aqtau qalasındağı jalpı Maqstaudın kajı analar gelip otır. Kazır ülken abız analarımız, jas analarga bizderge özlerinin aq batasın beretin boladı. Kazakta bata menen el көгерер деген жақсы сөз бар. Шеруге қатысушылардың бірі көп балалы ана Ұлдай Тілеумағанбетова зейнеткер кимешекті қай кезде және қалай кигендігін түсіндірді. Оған қоса қазақ әйелдерінің ұлттық бас киімінің шығу тарихына тоқталды. Киелі кимешек дегеннің өзі 1930 жылға дейін біздің аналарымыз киген екен. 30 жылдан кейін Ақтабан шұбырынды болған. Одан кейін жоқтық соғыс болған. Одан кейін Aşarşıktan geyin, soğustan geyin, jırtlar yesin şey almay köpke deyin kimeşekti basına kiy almağın. Odan keyin o kimeşek jayını kalp koyup, müzege jetip kalpacak day. Jas enelerge, ösüp atkın jas kızlarga, jas kendilerge ölgü bulayık, batamızı bereyik. Bizim jasay almağın, jasay almağınımızı sender şıxarındar, kurset almağınımızı kursetinizdir. Adam bilgisayar kasetlerinizdir, mertebeleriniz, joğarıstanızdır. Yen adamın asılı, barlıq jat, ayıl adamdan şıxat. Қазақтың әр өңірінің әжелері кетін кимешегінің үлгісі мен өрнегінде де кейбір айырмашылық болады. Басысы кимешек ақ матадан тігіледі. Бұл ақ түс әже болудың белгісі. Оның жиегі астарланып, зерлі жіптермен ою өрнектер жиектеледі. Айта кетейік, шеруге барлығы 30-ға жуық ана қатысты. Гүлайна Мерген, Ибрагим Иманғазиев, жаңалықтар.